әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Нұркен Өтеуіл, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, актер. Енді біз туылғаннан кейін жаңағы ата-енесінің қолында тұрды ғой, шешем, атам мен апамның жаңа әкем. Жалғыз бала, шешем жалғыз қыз. Сол атам мен апаның тәрбиесінде болдым мен әженің жаңағы. Емшектен шығарып атам мен апамның қолына береді. Қолына бергенде сол бір шаңырақтың астында ғой, сол кісілер тәрбиеледі. Көбінде сол колхоздың жұмысында жүрді, шешем де, әкем де. Көбінде сол шал кемпірдің қолында өстік. Жаңағы еркіндікті берген, еркелеткен, бетімізден қақпай өсірген бұл атамыз. 5 жасқа дейін жалпы баланың тәрбиесі 5 жасқа дейін беру керек екен ата мен әке. 5 жастан ары қарай орта қалыптастырады дейді. Сондай бір тәмсілдер бар ғой, нелер бар. Сонда қарап отырсам, қазір былай қарап отырсам, ол орта деген не? 5 жастан жоғары қарай. Орта деген тете өскен бауырларың сенің ортаң. Бір жанұяда ол кезде біз туған 5-6-7 баладан болды ауылда. Сонда тете өседі, арасы 1 жас, 2 жас, 1 жас, 2 жас. 5 жастан кейін сен кімге қосыласың? Сенің ортаң қазіргідей балабақша емес. Сенің ортаң, сенің бауырларың, сенің көрші қолаң, сенің атаң әкең, ары қарай сенің санаңа құятын. Міне сондай тәрбие болды, бұл ауылдық тәрбие. Жаңа атамның тәрбиесін айта кетейін. Бала күнімде тауға барамыз, қасына отырғызады, есеке мінгізіп өз атқа мінеді. Солардан өтеміз, жаңа машина жүреді. Сонда өзіміздің машинамыз жоқ. Атам жаңағы жолдағы машина өтетін кедергі келтіретін тастарды астына тиетін, судың ішіне түсіріп мені тазалататын. Не үшін мен тазалауым керек бұны? Біздің машина жоқ қой ата деймін ғой. Сөйтсем, басқа біреудің машинасы жүреді ғой, сен жүрмесең де дейді. Сауабын аласың дейді. Сауап деген түсінбеймін ғой. Немене сауап деймін ғой? Саған алғысын айтады балам дейді. Жаңағы тазалап сүйін тауға барамыз. Тауда жаңағы адамның көзіне тиеді ау деген ағаштарды, ағаш кесетін қайшысы бар өзінің, сонымен кестіріп отырады. Сол тауға барғанша мен жол тазалап барамын ғой, былай айтқанда. Барлық жер бұл қан талқан болып жаңағы атаммен ұрсысып барамын. Қазір қарап отырсам, отырып алып, балам сен үйт, балам сен үйт емес, бүйт емес, іспен көрсеткен екен де бұл тәрбиенің бәрін қанымызға іспен жасаған екен. Міне атаның тәрбиесі. Менің әкем осы 2 жыл бұрын, 2 жыл болды қайтты. Менің идеалым жалпы өмірдегі бұл әкем. Мен кейгізді ойланам, осы әкемнің жасаған дүниесін жасай алам ба? Сондай елге сыйлы бола алам ба? Көпшіл бола алам ба? Сондай сабырлы, салиқалы бола алам ба? Кейгізде күйбің тірлікпен сабырсыздық кетіп, ашулы болып, сондай бір жаман қылықтарым шығып қалып жатады. Әркімнің басында бар шығар. Сонда әкемді ойлайым, сабырлығын ойлайым. Кейгізде өзімнің ұлдарыма бір қателері, бір шатақ мінез көрсетіп қалған кезде, айғайлап ұрсып қалған кезде әкемді ойлайым. Бізге бала күнімізде қандай сабырлықтан, қалай еркелет, қалай мәпелет. Әкемде өмірімде бірақ рет таяқ жеппін, былай айтқанда, қамшының астында. Оның өзінде өзімден сол есімде қалыпты. Одан кейін бір жаңағы әй деп не болмаса бір ұрсып көрген емес екен. Бірақ соншалықты әкемнен қорқатынмын. Былай қарап отырсам, қазір түсініп отырсам, бұл шешемнің бізге берген тәрбиесі. Әкең келе жатыр, әкең ұйықтап жатыр, ақырын жүріңдер. Мынауыңды әкең біліп қоймасын. Мынау қалай болады, әкең естісе не болады? Әкеңнен сұран, әкең біледі.
осы сөздердің бәрі біздің санамызға шешеміз сіңіріп-сіңіріп, әкемізді Асқар тау болды. Шынымен ақ, әкесіз ешқай жаққа бір жаққа шығып кету бір қылмыс болатын. Сұранып кет, сұрансам шешемнен, әкеңнен сұран дейді. Бұны әкең біледі, әкемді күтем, қашан келеді. Көрдіңіз ба? Абылай қарап тұрсаңыз, үлкен тәрбие ғой бұл. Әкеге деген құрмет. Әкеге деген тұлғалықты, сенің Асқар тауыңды шеше сіздің алдыңызға көрсетіп тұр. Бір күн әкем шақырып ап, мектеп бітірер кез ғой, енді бір бала кезде енді шатақ істер істеп қоясың ғой, енді балалық кен, бұзықтық жасап қоясың, төбелесіп қоясың. Кішкентай ауыл білмейді деп ойлайсың ғой, бірақ бәрін біліп отыр ғой әкешең. Сонда шешем айтады, мынауыңды әкең естімесін дейді. Қазір ойлап отырсам, әкем де біледі, бәрін біледі екен, үндемейді екен. Сонда айтатын, балам, бір көк сандық бар үйде, соның ішіне жиналып жатыр сенің істерің дейді. Сол ашылмай ақ қойсын. Болды, осы сөзді айтты. Түсінесің ары қарай, не болады? Бір қабағымен ғана. Сондай болды әкемнің тәрбиесі. Енді бала кездегі мен кенжесі болғаннан кейін, енді менің кейін қарындасым болды ғой. 6 жылдан кейін қыз бала дүниеге келді. Негізі 4 ұл, 2 қыз. Сол бұлдан кенжесі мен. Мен 5-ші класқа дейін өз есімде енді ата-аналар жиналсы дейді ғой жаңа мектепте. Шешем жиі баратын. Бірақ атама мұғалімдер айтатын көрінеді. Атасын жібермеші деп. Атам барып, сендердікі дұрыс емес дейді ғой жаңа мұғалімдерге. Сендерің өздерің білмейсіңдер. Баланың басын қатырып. Сіз енді ауылдың бәріндегі ол келіндер ғой атамның. Былай қарасаңыз. Қыздары, келіндері бәрі бір-бірлеріне туыс қой енді. Солар айтатын көрінеді. Шешем айтатын көрінеді. Аталарыңды жібермеңдерші жиналысқа. Құдай үшін аталарың жібермеңдер. Мен әдейі бірінші атама келіп айтамын ғой, жиналысқа атам барсын деп. Шешем жіберткізбей өзі барады. Еркелік қой. Бір күні атам кетіп барады жана. Үй жақын мектепке есегімен. Қайда барасың ата десем, бесік тойға кетіп бара жатыр. Артына мінгесін де мектептен шығып тойға кетті. Соңдай кезде есімде тағы да бір осы 10-ші класс оқып жүргенде ғой. Балалар жүгіріп кепті мектепке класқа. Нұркен атаң кеп тұр, гитара алып келді саған дейді. Шықсам, әй жарықтық атам, мен немересі үшін ата деген не істемейді. Өзінің пенсиясына барып, атпен барып көрші ауылдан қып қызыл гитара мойнына асып алған атпен тұр далада. Сақалым былай. Шуылдап барып, балалармен барып жаңа гитараны алып. Сондай кісі болған атам. Әкем туралы бір сөз айтқым келіп отыр. Енді арман ғой әкенің ішінде. Мен қазіргі күнде енді әкемді кей кезде сағынамын. Бір қателіктер істеп қойған кезде әкемнің жаңа айтып отқан мінездерін есім алып, сондай өз өзімді түзеуге тырысам, сағыныш болады менде іште. Сол әкем осы 2 жыл бұрын осы Астанаға алып келіп, кішкене сырқаттанып жүрген алып келдім. Сонан осы көшемен жүріп бара жатсам, енді әкенің 70 жастағы әкенің ішіндегі арманын қарасаңшы. Жан жағына қарап келе жатыр Астананы. Шіркін-ай, сендердің өсіп жүргендеріңді осы Астананың осындай үлкен боп қалаға айналғанын, осындай әдемі болған еліміздің атан көрер ме еді дейді. Сонда көрдіңіз ба? 70 жастағы менің әкемнің өзі өзінің әкесін шіркін-ай осының бәрін көрер ме еді деп армандап отыр. Менде кей кезде балалардың қуаныш болып жатса, жалпы жақсы қуаныштар болып жатса, іштей әрине армандаймын, әкем қасымызда болса ғой, шіркін көрер ме еді осының бәрін. Кей кезде әттеген айлар деген сияқты нәрселер болады іште. Сондықтан да әкенің, шешенің тірі кезінде мейіріміне бөленгенге не жетсін. Менің шешем өте мен үшін
орны өте бөлек. Мейірімі шексіз. Мен шешемнің алдындағы, ананың алдындағы қарыз дейді ғой, ананың алдындағы парыз. Тағы бір мынандай тәмсіл еске түседі. Бірде бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға келіп, анасын арқалап көтеріп жүріп, тәубе етіп болғаннан кейін ардақты пайғамбарымыздан сұрайды екен. Анамды арқалап көтеріп жүріп, қажылық жасаттым. Қағбаны жеті айналдырып тәубе еттім. Енді айтыңызшы, ана қысын өтедім бе деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз, жоқ, сенің бұл қызметің анаңның саған жүктілігі уақытында қиналған бір сәтіне де тең емес деп жауап берген. Көрдіңіз ба? Сондықтан ананың бізге берген мейірімі, бізге төккен мейірімі, оны ақтау, өтеу қаншалықты екен мен түсіне алмаймын. Менің анам Аллаға шүкір қазір қасымда. Әр атанада шеше, қазірдің өзінде олын өсірсе де, ұяға қондырса да, түні бойы дұға жасап, Алладан сенің жақсылығыңды түні бойы ұйықтамай көзілмейтілей, қазірдің өзінде. Мен оны сезем. Өйткені сізде әкесіз ғой, кегезде балаңызға сондай бір дұғада боласыз ғой. Осы ұрпағым жақсы болса екен. Осы ұрпағым білімді болса екен, ізгі ұрпақтан болса екен, жамандық көрмесе екен деген көкірегімізде, әр қайсымыздың жүрегімізде сондай үлкен тілек болады перзентке деген. Ал өзіміз қазір әке шешенің қадірін атана болғанда білесің деген сөз бар ғой. Мен өзім балама не тілеп отырсам, менің шешемнің маған сондай үлкен тілек тілеп отқанын мен сеземін. Күні бойы, түні бойы көзілмей кезде ұйықтамай шықтым, осы сендер аман болыңдаршы деп бір ауыз сөзі сол кезде неге ұйықтамады? Өйткені түні бойы жан жақта жүрген балаларының тілеуін тілеп жатады, ұйықтамайды. Көрдіңіз бе? Шеше деген міне осындай. Кезде біздің жаманшылықтан ұрынбай біздің түзуде жолда жүргеніміз сол атаның, сол әкенің, осы шешенің түні бойы ұйықтамай жасаған дұғалары шығар. Біздің осындай тәрбиеде жүргеніміз. Мен солай қабылдаймын. Егер саған жақсы дұға болмаса, сені біреу жақсылықта, жақсы жолға салмаса, сен қандай болуың мүмкін? Пайғамбарымыздың тағы бір хадисінде айтады ғой, ата-аналарыңа мейіріммен қараңдар, сонда перзенттерің де сендерге мейірімді болады. Міне шешемнің орны мен үшін бөлек. Бөлек жан. Әрине әкемнің де, атамның да, әжемнің де, шешенің де, әр қайсының орны бөлек. Осындай кезде ана пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның бір хадисі бар. Ата-анаға мейіріммен қараған адамға қажылықпен ұмраның сауап жазылады. Қандай сауап ол? Мысалы қарап тұрсаңыз, қажылық ұмра деген қандай құрмет көрсетіп тұр. Көрдіңіз ба? Біз соны жасай алдық па? Біз алдымызда тұр сауаптың бәрі, өзіміздің қасымызда сондай үлкен сауаптың бәрі. Ол сенің атаң мен анаң, шешең сені 9 ай көтерген құрсағында, 2 жыл, 3 жыл сені ақ сүт беріп өсірген, одан кейін мейірін алған, одан кейін маңдайыңнан қақпай сенің табаныңа кірген шөңгір менің маңдайыма кірсін деп тәрбиелеген ата-ананың қадірі қандай? Мен де дұға жасаймын. Мені сол жаңағы алдында айтқандай, бала күнімде қандай мәпелеп, тәрбиелеп өсірсе, Алладан сұраймын, менің де әкемді, шешемді өзіңнің мейіріміңе сондай бізді мәпелегендей алшы деген тілек айтамын мен де.